Қазақстан мен Ресейдің өңіраралық ынтымақтастық форумы қарсаңында Петропавлдағы мейрамхана, дәмхана және өзге де көңіл көтеру орындары қызмет көрсету сапасын арттыруға кіріскен. Кейбірі жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатса, енді біреулері мамандарын арнайы оқытуға жіберіпті. Келесі бейнематериалымызда толығырақ. Бүгіндері қаладағы қай мейрамхана, дәмхана, жалпы көңіл көтеру орнына барсаң, ең алдымен оның тамағы, ішкі сәніне емес, даяшылардың қызмет көрсету сапасына назар аударасың. Ал көпшіліктің пікірінше олардың жұмысы көңілден шықпайды. Өйткені көп жағдайда бұл қызметті қосымша табыс табуды көздейтін студенттер атқарады. Сондықтан кадрлар тұрақтамайды. Бұл жағдайды түзететін кез келді дейді облыстық рестораторлар мен ательерлер ассоциациясының өкілдері. Сондықтан олар даяшы, бармендер мен әкімгерлер үшін мастер-класс ұйымдастырыпты. Ал оны 22 жылдық тәжірибесі бар Елена Лукашова өткізуде. С момента входа гостей. Қонақ мекемеге кіргеннен бастап даяшылар мен қызмет көрсетуші персонал олардың көңілін табуы тиіс. Яғни бекітілген барлық әлемдік стандарттарға сай қызмет көрсету қажет. Үстелде тұратын ыдыс-аяқ, берілетін астың барлығы осы кісілерге байланысты. Сондықтан мейман ғимараттан шыққанша дейін оған сыпайылықпен қараған жөн. Әрине қаламызда бұл салада кем-кетіктер бар. Тіпті Астана қаласындағы кей мекемелердің өзінде қызмет көрсету ақсайды, десе де жұмысты жақсартуға ұмтылу қажет. Көш жүре түзеледі. Сондықтан бүгіндері шынымен де жағдайды реттейтін кез жетті. Оның үстіне жоғарыда шаһарымызға көптеген меймандар келеді. Встречать гостей форума, наверное, будут все кафе и рестораны. Форумға келетін меймандарды қаладағы барлық мекемелер қарсы алатын шығар. Сондықтан дайын болу керек. Десе де біздер 30 шақтысын таңдап қойдық. Олар арнайы параметрлер бойынша іріктелініп алынды. Бірақ қонақтар өзге орынға барамыз десе қарсылық білдіре алмаймыз. Сол себепті жерге қарап қалмау маңызды. Меймандар қарашаның 1-і мен 10 аралығында қалада болады. Біздер әр күнге арнап бағдарлама құрдық. Ұлттық тағамдар әр мейрамхананың өзіне тән ас әзірленетін болады. Сондықтан қалаға келушілер өздері қалаған мәзірді таңдай алады. Жалпы бүгіндері облыс орталығында 125-ке жуық тамақтанатын мекеме бар. Олардың 90-ға жуығы мейрамханалар мен дәмханалар екен. Мағжанық Майзина, Данил Тарасов, муниципалдық телеарна.